Сәлем, достар! Бүгін жаз айында таптырмас сусын дайындайтын боламыз, яғни каркаде. Ол үшін бізге 2 литр су, 2 литр суға 2 ас қасықпен каркаде салатын боламыз. Яғни қайнат, бірінші суымызды қайнатып аламыз, каркадені салып, бір 10 секундтай араластырамыз. 10 секундтан кейін астын өшіреміз. Астын өшіргеннен кейін барып мятымызды саламыз. Мятымызды салып, былғаймыз кішкене араластырып. Шекерді дәміне қарай, өздеріңіз дәміне қарай салатын боласыздар. Менің мятыма мән бермеңіздер, дүкендікі, кішкене холодильникте тұрғасын бүрісіп қалған. Осылай араластырып, суығаннан кейін сүзіп аламыз. Сүзіп алып ұсынсаңыздар болады. Осылай ұсыныңыздар, жасап көріңіздер. Ас болсын! Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Жаз айында таптырмайтын